Jackson'da sabahımız bastık. Ekranda bölüseyim. Так, бірінші, қай жерден қандай мәселені түсініксіздеу болды? Бір тақырыпты бір қамтып алайық. Сосын есеп берейік осы жерге. Қай жер түсініксіздеу болды? Немесе қандай сұрақтарыңыз бар осы тақырыпқа қатысты? Так, сразу жоқ қой, значит, бәрі түсінікті. Окей, бірінші тапсырмадан бастап жасайық. Қараңыздар. бұл жерде біз нені құрастыруымыз керек? Жай ішіне өрнекті құрастыру керек. Иә? Мына жерде жақшаның ішіне пікір деп жазып қойып жатырмыз. Иә, мынау жай қарапайым тілде біз пікір деп айтамыз ғой. Ал бізде программалауда оны өрнек деп атайды. Сол себепті мына жерде кейде бір жақшаның ішіне бірнеше терминдер жазып қоямын. Себебі қарапайым тілде қалай жазылады, ал IT салада басқаша аталуы мүмкін. Мысалы, өрнек дейді, жай тілде ол просто пікір. Бұл есеп уже шығарылып қойған, көріп тұрсыздар, иә? Себебі, қазір мен біреуді қосып жіберейін. Осындай өрнектерді құрастыру керек. Бірінші, екінші, үшінші тапсырмалар осындай. Мысалы, А деген айн малының мәні үш саны қалдықсыз бөлінеді деген өрнекті біз былай жазуымыз керек, қараңыздар. Сұрақ болса, мүмкін болса айтыңыздар, иә? Ешқандай қысылмаңыздар. Әрбір сұрақ қойсам ба? Иә. Осы Jupyter мен андай input арқылы еңістік андай көп андай загрузка болады да. Осы Python мен сақтасақ қандай шығады? Жоқ, көп загрузка емес, просто, наверное, бүйтіп қараңыздар, мен қазір запускқа дейін. Типа мына жерде шығып төбеде шығып тұр ғой. Мына жақта уақыт кетіп жатыр да, уақыт есептеп тұр. Негізі кез келген функция қазіргі Python-да қосқан кезде, яғни функцияны шақырған кезде управлениені өзіне алады, басқаруды өзіне алады. Себебі ол аяқталғанша басқа программа тоқтатып қояды. Python-да негізі однопоточный, яғни бір потокпен жұмыс жасайды. Оны қалай түсіндірсем болады. Поток деген нәрсе бар бізде. Программаны қосқан кезде бізде ол процесс деп аталады компьютер жадысында. Одан кейін ол процестің өзі бірнеше потокқа бөлінеді. И каждый поток бір ядрода, процестердің ядросында өнделу керек. Питонда негізі бір ғана потокпен жұмыс жасайды. Әдейі сондай бір шектеу жасап қойған. И сол себепті Питон программалау тілі көп жеңілдетеді. Мысалы, C++, Java секілді тілдер ондай емес. Многопоточный программалар жасайды оларда. Енді қараңыздар, қазір біз по умолчанию біз бір функция управлениені береміз де, болды, сол функция қашан аяқталады, соған дейін күтіп отырамыз. Мынау input функциясы сөйтіп тұр міне. Пока input функциясы бізден данный сұрап тұр, сол данныйды алмайынша ол есеп тұрады, блокировка жасап тұрады. Негізі ешқандай айырмашылық жоқ, Jupyter-де жіберіп тұрсың ба, жоқ әлде жай үшін программада жүріп тұрсың ба, ешқандай айырмашылық жоқ. Бұл жер Jupyter-дің өзі обычный клиент қой бізде. Просто посредник программа. Біздің жазған кодымызды интерпретаторға береді да, потом оның жауабын бізге қайтарып беріп тұрады. Так, мынау өрнек түсінікте бізге үшке бөлінетін сан, үшке бөлінеді деген өрнекті құрастыр дейді. Яғни қалдығын нөлге тең ба деп салыстырамыз. Екінші тапсырмаға көрейік. Тура осыған ұқсайды. Енді B деген айын малын енгіземіз. Қараңыздар. Просто мен B дей салайын. Енді өрнек құрастырамыз. B айын малысы. Жұпсан ба деген ма? Жұпсан деген. Жұпсан деген сөз екіге бөліне ма? Демек, оның қалдығы нөлге тең ба деп қарастырасыздар. Міне біздің пікіріміз. Яғни, бұны екке қалдыққа бөлгенде, негізі модулға алғанда деп сөйлеу керек. Модулға алған кезде
Onun kaldığı 0'ге тең ба? И бунун нәтижесин биз башка бир айнымалга сатып коюу болот. Бул өрнөк кадимги арифметикалык өрнөк секилди, кошуу, көбөйтүү деген секилди. Өрнөк бар убакта эсептелет, нәтижеси биз айнымалга сактай алабыз. Мына өрнөк бизде нәтижеси бизде true не false болот, себеби салыштыруу амалын колдонуп турмуз. Biz onu rest деген айнымалга сактадык. Сөз нәтижесин чыгара саламыз. Негизи эсептин негизги жообу мынау мына. Өрнөк курастыр деген, мына өрнөк курастырдык. Мисалы 12 бизде бөлүнөт. True. 35 мисалы бөлүнбөйт. False. Түшүндү ма? Келесі есеп. А айнымалысы мәні 3 таңбалы сан екенін анықтайтын өрнекті құрастыр. Бұны шығарудың екі жолы бар. Біріншісі таңбалардың санын санау арқылы табуға болады. Бұл жерде негізі бізге олай есептейтін жол негізі циклды өткен кезде керек болады. Яғни циклды білетін болсақ, сол кезде жасауға болады. Пока біз әлі циклды өткен жоқ, біз сол үшін ол жолмен өтпейміз. Бұл жерде де қарапайым жолмен өтеміз. 3 таңбалы сан деген не ол? 100-ден басталады, 999-ға аяқталады. Солай ғой. Демек, осы нәрсені қолданамыз. А деген айнымалы енгізейік. Енді осыны салыстырайық. А бізде жүзден үлкен ба, немесе тем ба? Негізі бұлай жазуымыз керек. Және ол 999-дан кіші ма, немесе тем ба? Бірақ Python-да бұл өрнекті қысқартып жазуға мүмкіндік бар. Қазір математикалық өрнек секілді. Бұлай жазу салуға болады. Мынау біздің өрнегіміз міне. Яғни үш таңбалы сан ба. Нәтижесін бір айнымалыға сақтайды мына өрнектің. Экранға шығарамыз. Рез. Давайте енгізіп көрейік. Мысалы 45 деген сан. Иә, false дейді. Яғни жалған. 256 деген сан. True дейді. Тағы да 4 таңбалы санды көрейік. Иә, false дейді. Сұрақ жоқ па? Сұрақ жоқ. Окей, түсінікті білемін. Төртінші тапсырма. Берілген бүтін санын нөлмен аяқталады тексеретін өрнек құр дейді. Помните, өткен жол біз есепті қалай шығарған едік? Соңғы цифрды 10-ға бөлген кезде соңғы цифр алатынбыз, иә? Қалдыққа бөлген кезде. Кез келген цифр болсын мысалы, қандай таңбалы болсын бәрібір 10-ға бөлетін болсақ соңғы цифр бөлінеді. 100-ге бөлетін болсақ соңғы 2 цифр кетеді. 1000-ға бөлсек соңғы 3 цифр кетеді. Түсінікті ғой? 10 000-ға сәйкесінше соңғы. Демек осыны пайдаланамыз біз. Кез келген сан, демек кез келген сан болса айнымалы арқылы енгіземіз. Енді осыны біз 10-ға бөлеміз. Қараңыздар. Шыққан нәтижені 0-мен салыстырамыз. Осы біздің өрнегіміз. Нәтижесін басқа бір айнымалыға сақтайсыз лайк. Экранға шығарамыз. Print. Рез.
Мысалы, 45 деген жалған дейді. Себебі 0 мен аяқталмайды. 50-ді көрейік. True деп тұр. Байқасаңыздар, алғашқы 4-5 тапсырма бізде тек өрнек құрастыр деген тапсырмалар келіп жатыр, иә? Неге? Себебі бізде if деген конструкцияда, if деген операторда шартты біз осы өрнек арқылы құрастырамыз. Сол үшін сол мақсатында осындай өрнек құрастырып үйреніп жатырмыз. Сұрақ жоқ па, бұдан? Аға, үшінші есепті бір көрсетсеңіз, жаңа шығып кетеді. Үшінші есеп па, мына қараңыздар. Үш таңбалы сан екенін анықтайтын өрнекті құрастыр дейді. Негізі прямой жолы ол негізі кез келген цифрдің санын, цифрдің мысалы бір цифр бердік қой. Қанша, то есть бір сан бердік қой, соның қанша цифры бар екенін есептеу керек. Бұны есептеу үшін жай 10-ға не істеп отырып, бөліп отыруымыз керек. Және бұл санды іші қалдығын тауып отыруымыз керек. Және осы екі амалды қайта-қайта қайталауымыз керек. Сол үшін бізге цикл керек болады. Иә? Бұны кейін өтеміз. Әзірге ол тақырып өткен жоқ. Сол себепті біз жай ғана 3-тан балсан деген сөз 100 бен 999-ның арасындағы сан екен білеміз. Сол үшін осылай өрнек құрастыра салдық. Арап кеттік, ә? 5-ке көшейік қараңыздар. Бұл жай мынау теңсіздікті құрастыру керек. A, B, C деген айнымалыны енгізіп алайық. Иса. Питонда тағы қайталап өтемін, былай құрастыра салуға болатын. Негізгі басқа тілдердің барлығында былай құрастырамыз. Иә, міндетті түрде. Питонда осылай жасай салуға болады. Все, нәтижесін біз не істей аламыз? Бір айнымалыға сақтап қоюға болады. Бізге true не false деп қайтарып береді. 2, 3, мысалы 1. False деп қайтарды. 2, 3, 4 десек, true деп қайтару керек. 2, 3, true. 10 айда ойлайым, я? Так, сұрақ жоқ болса, алға жылжи берейік. Сұрақ болса, сразу қойыңыздар. Так, берілген 3 санның абысы сандарын барлығы 50 саннан үлкен екенін тексеретін шартты құрастыр. Бұл жерде кілттік сөз барлығы. Яғни А да үлкен болу керек, Б да 50-ден үлкен болу керек, С да 50-ден үлкен болу керек. Демек, бұл жерде біз не қолданамыз? And деген қолдану керек. Және. Яғни, давайте А-ны енгізейік. Мен жаңа қайталап отырмын, мынаны көшіре салайын. Абысын енгіземіз. А үлкен бол керек 50-ден. Және Б үлкен бол керек 50-ден. Және С да үлкен бол керек 50-ден. Мынау үш шарт та орындалу керек. Яғни барлығы 50-ден үлкен бол керек. Себебі әнді не болады? Қай кезде true болады? Үш шартта true болған кезде true болады. Нәтижесін R деген айнымалға сақтаймыз. Негізі есептің шарты мынау міне бізді. Есептің шарты осы өрнекті құрастырдық. Просто нәтижесін экранға шығарайық. Мысалы, 55, 23, 89. False болды. Себебі Б бізде false қайналып кетті. Енді барлығын 50-ден үлкен сан енгізейік. И true болды.
Так, тура осыған ұқсас тағы бір есеп бар. Келесінде. Берілген абыз сандардың кемінде біреуі 50 саннан үлкен екендігін тексеретін шартты құрастыр. Мына жерде барлығы болса, бұл жерде кемінде. Кемінде деген сөз, хотя біреуі орындалса, бір шарты орындалса, нәтижесі true болу керек, ақиқат болу керек. Демек, А үлкен 50 немесе Б үлкен 50 немесе С үлкен 50. Я бұл жерде немесе деген қолдандық. Яғни мына үш шарттың біреуі орындалса, яғни кемінде біреуі орындалса, нәтижесі бізде true шығу керек. Print R. Print R. Давайте біреу 34, 67, 87 деп енгізейік. Бізде true шықты. Неге? Себеп, хотя біреуі бізде 50-ден үлкен болып тұр. Яғни кемінде біреуі үлкен болып тұр. Егер барлығы кішкентай болатын болса, онда иә, ол шығады. Сұрақ бар ма? Кеттік онда. А деген айнымалы енгіземіз. Қарандар, А деген айнымалы. Бұл жерде and қолдану керек. 5 пен аяқталатындығын және 3-ке бөлінетін тексеретін шартты құрастыр. 5 пен аяқталады деген қалай тексеретін ек? Бұлай тексереміз. Енді 3-ке бөлінеді дегенде бұлай тексеруге болады, солай ғой. Және екеуі де орындалу үшін and деген және деген шылауды қолданасыздар. Яғни екі шартты қанағаттандыратын болса, яғни мынау да ақиқат болатын болса, мынау да ақиқат, яғни рас болатын болса, онда нәтижесі бізде ақиқат болу керек. Нәтижесін R деген айнымалыға сақтай саламыз да, экранға R-ді шығара саламыз. Мысалы, 45. True екен, 3-ке де бөлінеді, 5-пен де аяқталады. Мысалы, 15. 5-пен аяқталады және 3-пен 3-ке бөлінеді. Мысалы, 55. False. 5-пен аяқталады, бірақ 3-ке бөлінбейді. Немесе, 9. 3-ке бөлінеді, бірақ 5-пен аяқталмайды. Келесі 9 тапсырма көшейік. Берілген а санының мынандай интервалға немесе мынандай интервал аралығына жататын тексеретін шартты құрастыр дейді. Бұл да жаңағы or деген шылауды пайдаланамыз. Яғни бір айнымалы енгіземіз. Бұл бізде а деген бола берсін. Енді біздің айнымалымыз минус 137-тен үлкен немесе тең және 51-ден, минус 51-ден кіші немесе тең. Немесе біздің айнымалымыз 55-тен үлкен немесе тең, 123-тен кіші немесе тең болу керек. Мынаны жақша алсаңыздар да болады, алмасаңыздар да болады. Жақша обычно бізде не үшін қолданады? Просто приоритетті реттеу үшін, орындалу ретін өзгерту үшін. Немесе орындалу ретін анық көрсету үшін қолданамыз. Мына жерде жақша қоймасаңыздар болады, себебі or амалының приоритеті төменірек болады. Алдымен мынау қатынас операторлары тексеріледі бірінші. Олардың приоритеті жоғарырақ. Сол үшін олар бірінші орындалып кетеді. Ортықы төменірек. Бұлар мынаның бәрі өрнек қышандалып біткеннен кейін барып орындалады. Сол үшін жақша қоймасақ та болады. Айнымалы мәнін сақтайық енді өрнектің мәнін. И экранға R деген шығарып көрейік. Принтер.
Мысалы 80 деген санды енгізейік. Иә, ол мынау аймаққа кіреді ол. Мысалы 200 деген санды енгізейік. Бізде жалған болады. Мысалы минус 80 енгізейік. True болады. Минус 140 енгізейік. False болады. Иә, программа жұмыс істеп тұр. Сұрақ болса, қойыңыздар. Так, 10-ші тапсырмаға көшейік онда. Просто мына өрнектерді қолмен тексересіздер, иә? Одан кейін Python тілінде жазып шығасыздар. Ну, Python тілінде уже жазылып тұр сіздерде. Давайте мен просто R1 деп сақтап қояйын. Мына мәнін көшірсек те болады. ABC деп енгіземіз. Так, R1-ге сақтайық нәтижесін. A немесе not A and B. Немесе С. R2-ге сақтайық. Not A алдыңғысын көшірдік. Так, R3-ке сақтаймыз келесісін. A or B and not C. R1-ді шығарайық. R2. Так, бұл есептің негізгі суеті сіздер қолмен есепті үйрену. True, false, false болды. Ну, надеюсь, өздеріңіз жасап көрген шығарсыздар қолмен. Так. Ары қарап жылжи берейік. Так, мынау short circuit деген не? Қысқа тұйықталу деген түсіндіңіздер ма? Түсінгай. Негізі ол жиі қолданылады. Так, 11-ді өрт жасамақ қояйын, себебі. Ол түсінікті нәрсе. Просто мына жерге қойып шығасыздар. Так, 12-ге көтере берейік. Ну, негізі ол да жай дайын тұр. Жарайды. Так, бізде or and және not деген бірге келетін болса, бір өрнекте. Бірінші notты орнылады, естеріңізде болсын. Ноттың приоритеті жоғары. Одан кейін and орнылады. Одан кейін барып or орнылады.
Алар нәтижесі бізде 1-0-1 шықты. Байқасаңыз, true-false емес, цифр шығады. Себебі біз стандарт қолданып жатырмыз. Питонда просто 0 деген санды false деп қабылдайды да, 0-ден емес басқа сандардың бәрін true деп қабылдайды. Давайте мына есепті де. Көресілік. True шықты. Ну, надеюсь, қолмен есептеп көрген шығарсыздар. Қолмен есеп деген пайдалы. Так, мынаны енді жазбақ қоямын. Онсыз да түсінікті. Давайте if else-қа көшейік. If else түсінікті болды ма сіздерге? Қалай жазылатыны? Давайте мына бір есеп шығарып көрейік. Екі сан енгіземіз. Екі санды енгіздік бізге. Бізге айтпаған бүтін сан, нақты сан. Так что ешқандай маңызды емес. Енді осыны өсу ретімен енгіздіңіз деген хабарламаны экранға басып шығару керек дейді. Егер біріншісі екіншісінен кіші болса. Егер А бізде кіші болса Б-дан, немесе тем болса, онда print хабарламаны шығару керек. Сіз сандарды өсу ретімен енгіздіңіз. А басқа жағдайда ішіне істемейміз. Давайте 2, одан кейін 3 енгізейік. Хабарлама шықты. Енді 5 және 1 енгізейік. Ешқандай сөйлеу шыққан жоқ. Біз мына жерде не істедік? Өрнекті құрастыру арқылы шарт жасадық. Сол шарттың көмегімен біздің if операторы шешім шығарып тұр. Өзің денесіндегі операторларды орындай ма, или орындамай ма деп. Яғни біздің шартымыз егер ақиқат болса, онда if өзің денесіндегі операторларды орындайды. Давайте келесі есепті көрейік. Біздің енгізген санымыз жоқ немесе тағы екен тексеру керек. Егер біздің енгізген санымыз жоқ болатын болса, яғни 2-ге бөлген кезде қалдығы 0-ге тең болса, онда не істейміз? Просто экранға шығарамыз. Жоқ сан. А егер тақ болса, онда ішіне істемейміз. 12 жұпсан дейді. 15 ешқандай сапшен шығарған жоқ. Сұрақ болса, қойсаңыздар болады. Қазір үзіліп қалатын шығар, өзің қайтып қосыламыз. Так, 16. 16 на самом деле жеңіл. SQRT деген функцияны пайдаланасыздар. SQRT деген функция бізде MATS-тың ішінде.
Просто бұл жерде өрнекті жасаған кезде шатас қалмау керек. Мат SQRT-ның ішінде тағы да SQRT деген бар. Я 1 плюс 1 плюс 10-ның ішінде тағы да 1 плюс. Так, 1, 2, 3. И 10-ның ішінде тағы да мат SQRT бар. Осы құрған өрнегіміз кіші ма дейді. 1 плюс мат SQRT 5-тен бөлеміз 2-ке. Yani aslında uzun örnek pokette. Ne kızım lan ablay böyle bir cazı kadar bulat karınızlar bir çak şakalasınlar da. Мына қараңыздар. Абышына бір жолға схемайтын болса, бүйтіп мындай жақшаға ашып и мына жерде бірнеше жолға бөліп жаза беруге болады. Притом мына жерде ешқандай пробел қоймайды деп ескерткен едім ғой, бұл жерде бола береді, иә. Себебі мына жақшаның ішінде бір өрнек болып саналады. Абышына бір жолға схемасы осылай істеуге болады. Немесе тағы бір жолы бар. Тағы бір жолы бар. Мынандай оператор қолданып жаза беруге болады, қараңыздар. Бір жолға сыймай жатса, бірнеше жолға бөліп жазғыларым келсе, ну, онша әдемі емес, созылып кетті. Осылай да істеуге болады негізі. Бірақ ең дұрысы жақша ғой бізде. Жақша қаласыздар. Пока жақша аяқталғанша оларды ашып кетіп санамайды. Все, экранға не істейсіздер? Error шығарасыздар. Error шығарасыздар болды. True дейді. Яғни өрнек нәтижесі бізде true шықты. Мынау түсіпті ғой, ең қиыны осы болған шығар. 1 плюс 10 ішінде тұрасты плюс кете береді. Негіз бұндай өрнектерді есептегі соңғы жағынан бастаған дұрыс. Тұрасты оның өзі басқа тұрастың ішінде. Так, 17-ші есепке көшейік. X нақты саны берілген. Нақты сан бізде float. X беріледі. Енді fx-ті есептеу керек. Просто f деген айнымалы құрайық. Осы f-ті есептеуіміз керек. Есептеу үшін алдымен x-тің мәніне назар аударамыз. Егер x бізде 3-тен үлкен болса, онда f бізде қалай болады? X квадрат плюс 5. Болмаса, мына жерде else десек те болады. Немесе тағы былай жазсақ болады. If X кіші немесе тең болса 3-тен. F-тен X минус 8 болады. Біз мына жерде 2 шарт қойдық. Негізі көбінесе былай қолданбайды. Себебі или x 3-тен үлкен болып тұр, или 3-ке тең немесе кіші болып тұр. Басқа альтернатива жоқ. Сол үшін else дейсіз алуы болады. Мына жерге else дейді. То есть
Егер екеуін бірге біріктірген десе, онда elif деп жазуға болады мына былай. Иә? Бірақ біздің жағдайымызда қазір else деп жазсақ қате емес. Ең дұрысы осы. Себебі осы екі жолдан басқа бақыт жоқ, басқа вариант жоқ. Сол үшін или мынау шарт орындалады, или басқа шарт. Басқа шарт мынаны қанағаттандырады. Yani en son neticesini print çıkarırsınlar ya. Sıntom. Eğer else'da yani koldan oda hazır bilmeseğinizdir, onda bulay elif deyip mesleğinizdir, şartta koyasınlar. Так. Сұрақ жоқ па? Сұрақ. Так, келесі сеп. Тауар бағасы 1000 теңге немесе одан да артық болса, онда тауар бағасын 10% жеңілдікпен есептеп шығарып қарамақ. Так, x деген айналды мен енгіземіз, қараңыздар. Бізде 1000 теңге деп тұр. Давайте float қып бере берейік. А, жарайды. Маңызды емес, float қып берсек те болады, int деп берсек те болады. Шарт қоямыз. Егер біздің тауарымыз бағасы 1000 теңгеден артық болатын болса, онда не істеу керек? 10% жеңілдікпен беруіміз керек. Yani tavarın bağası bizde ne olur gerek? Azayı göre ya. Давайте. 500 теңге болса, біздің тауардың бағасы. Онда тауардың бағасы 500 теңге. Егер тауардың бағасы 1200 болса, значит, скидкамен бізде 1080 теңге екен. Түсінікті шығар деп ойлаймын. Так, 19-ға көшейік. 2-3 бұрыштың қабырғалар мәндері берілген. A, B, C, D, E, F, G, D, E, F. Бұл да относительно оңай нәрсе. Қараңыздар. Давайте флотпен бере берейік, қажет болса. Üç burç verilgen var. Üç burçun perimetreleri nemes tenemes eken anıktaytın. Tem bole perimetre eken. F.
Қараңыздар, периметрін есептеп алдық, ABC, DFG. Енді салыстырамыз. Егер тен болса, онда просто экранға тен деп шығарайық. Тен емес болса, else. Тен емес. 5, 4, 6. 6, 4, 5. Тен деп шықты. Оңай есеп шығар, түсінікті деп ойлаймын. Келесі 20-ші кесіп көрсек, 500 теңге бар дидарда. Ақшасын төлейтін кезде, егер тауарларын құны 500 теңгеден кем болса, онда ақша жеткілікті әйтпесе, ақша түсті. Так, бұл да жеңіл есеп. Қараңыздар, просто айнымалын еңіземіз. Бұл бізде дидардың несі? Ақшасы. На самом деле, ішінесе еңгізудің керек жоқ. 500 теңге бар деп қана тұр. Тұтайы 500 теңге болсын. Егер біздің 500 теңгеміз так, еңгізуге тура кеткен. Егер біздің 500 теңгеден кіші болса, мынау бізде тауардың құны, иә? Ақша. Жеткіліксіз. То есть керісінше жеткілікті. Әйтпесе жеткіліксіз. Жеткіліксіз. Так, 600 теңге болса, ақша жеткіліксіз. 400 теңге болса, жеткілікті. Так, 21-ші тапсырмаға көшейік, қараңыздар. Бұл жерде енді бізде үш шарт қою керекпіз. Нөлден кіші болса, нөл мен бірдің арасында болса, және бірден үлкен болса деген. Так, x-тің мәнін енгізейік. Бізде нақты сан деп берілген. Енді шарт қоямыз, қараңыздар. X 0-ден кіші болса, онда бізде f 0-ге тен. Егер if санымыз бізден x-тен үлкен немесе кіші болса бірден, онда біздің формуламыз есептеледі. X квадрат минус X. Қалған жағдайдың барлығында біздің формуламыз есептеледі. X квадрат. X квадратты бұлай есептеуге болады, мұны қараңыздар. Мас пол X квадрат. Бұлай десептегі болады. Минус, мац, синус, мац, пи, көбейту, x квадратты. Бұлай жазылайк. Нәжерге else демек, сіздер бұлай жазсаңыздар болады. Elif, x үлкен 1. Неге біз else деп жазуға болады? Себебі басқа вариант жоқ уже. Басқа альтернатива жоқ. Басқа шартты құрастыра алмаймыз. Сол үшін else деп қалған жағдайдың барлығында деп қысқарта салуға болады. Так, 0-ге тең болса,
F bizden ölgeten. Biz abişin biz bulay yazıp jürmiz ya. Mınanı bulay kısqartıp yazıp olat qarınızdır. Format tap şağıru degen nərse var. Bulay. F string dik nemes kısqaşa. Format tap şağıru. 0'ge ten bolsa bizde F 0'ge ten. Nöl bes bolsa na formulamı esipledim. Nanı tağı da bulay yazı oladı esterimizde bolsa. Prosta Python'da osla yazı oladı. Negiz osla yazı oladı. İş üçüsü kalan jadayın barlığında. Mesela 2'ni bersek. Мына формула несет. Так, сұрақ болса қойсаңыздар болады. Так, мен арға тұлжи берейін. Так, 3 нақты сан берілген x, y, z. Осы 3 санның ішіндегі ең үлкен санды табу керек. Нақты сан берілген дейді. X берілген. Y берілген. Z берілген. Қараңыздар. Алдымен екі санды салыстырып алайық. Давайте бір максимум табу үшін бір айнымалы құрайық. Максимум бізде мысалы бірінші сан деп ойлап қарастырайық. Максимум бізде бірінші сан. Сөйтемізді, бұл максимумды біз немен салыстырамыз? Y-пен салыстырамыз. Егер максимум бізде Y-тен кіші болса, демек, максимум бізде қаншаға тен? Y-ге тен. Тағы да шарт қояйық. Егер біздің максимум кіші болса, негіз elif деген қазір қате болады. Отдельный if құрамыз. Z болса, онда максимум тен Z. Неге мен жаңа elif-ті қате болады дедім? Қараңыздар, elif деген сөз, мынан бәрі бір оператор болса болады, егер elif десіп. Допустим, қазір мынау шарты орындалса, true болса, мынау өрнек орындалады, максимум бізде Y-ге тең болады. Сөйтті, бүкіл мұны оператор аяқталады. Elif деп қайталан тексермейді. Elif-ті қай кезде тексереді, егер мұны false болса ғана тексереді. Сондықтан мұна жері тексермеге өтіп кетеді. Else десек те сондай проблема шығады. Сол үшін біз екі шарт құруға тура келеді. Тойсы, мынаны бір тексеру үшін, мынаны екінші тексеру үшін. Экранға не шығару керекпіз? Максимум айнымалы сақтайтын мәнді шығарамыз. Максты шығарамыз. Так, программа тексеріп көрейік. Мысалы, 2, 3, 1 деңгіз көрейік. 5, 6, 7 деңгіз көрейік. 7, 2, 10 деңгіз көрейік. Бұрде дұрыс. Түсінікті ғой? Так, 23-ші есепке көшейік. А және Б бүтін сандар берілген. Егер А саны жұп болса, онда оны квадраттап Б санына қос дейді. A bütün sanı berilgen. Eğer A sanı bizde jüp bolsa, onda onu kvadrattaymız. Jäne B sanına qosamız.
A'nı kvadrattaymız. Yani onu B sanına qosamız. Bizde mana B'na kerek boladı ekan. Сөйтіп экранға шығарамыз, иә? Ну, давайте бірден экранға шығарсайық. А, немесе былай істеуге болады. Бір айнымал құрсақ болады, неқта. 0 деп, иә? И мына жерде сол сумманы есептеп жатамыз. Ал егер тақ болса дейді. Yani bu kıl sandar bizde ili jok bulat, ili tak bulat or. Demek, basık alternatifi jok. Demek, else test step bulat. Demekse, eli if tep kaytalan şart koysak bulat mını. Bulay koysak da bulat. Olucu bulay eli if tep kaytalan şart koymayak, else tep şalgastıra verik. Sebebi, basık alternatifi jok. Yani sandar ili jok bulat, ili tak bulat. Üçüncü jolu jok. Ondan istemiz suman tabuşun as bığa qosamız. Все, экранға шығарамыз. И ең соңда print sum. Мысалы 4 болса, онда не істеп тұр? 16 плюс 5 болып тұр, иә? Жима 4-ші есепке көшейік. Так, шеңберің радиусы берілген. Радиус мәні нақты сан. Егер шеңберің радиусы 0-ден үлкен болса, шеңберің ауданын және ұзындығын есептеп экранға шығарамыз. Басқа жағдайда программа радиустың мәні қате енгізілген екенін хабарлайды. Қараңыздар, бұл да бізде float радиус тен. Ал мен тексереміз. Радиус бізде 0-ден үлкен ба? Егер 0-ден үлкен болса, онда ауданын есептейміз және ұзындығын есептейміз. 2 көбейту PR. P-ді мен яқты импорттай салайын. 2 PR. P көбейту радиус. Және ауданы бізде S-ден PR квадрат. Mats P R квадрат. Қалған жағдайда тағы да қайталап өтем. Elif деп қойуға болады. R кіші болса немесе тен болса 0-ден print радиустың мәні қате енгізілген деген сообщение шығарамыз. Қате енгізілген. Мынаны қысқартып жазуға болады. Yeah? Неге? Себебі или радиус 0-ден үлкен, ал 0-ден кіші болса немесе тен болса басқа бізде үшінші вариант жоқ, сол үшін else деп жазуға болады. Так, 5 теңгісек, мұны есептеп тұр. 0 теңгісек, радиусының мәні қате енгізілген дейді. Так, 25-ші есепке көшейік. 3 сан берілген, яғни қолданушы кезілген ретпен кезілген санды енгізеді. Осы сандардың ішінен мәні бойынша ортаңғы санды экранға шығарыңыз. 3 сан беріледі бізде. А, Б, С бола қойсын. A, B, S. Мынау B болсын. Мынау S болсын. Енді ортасында сан табу үшін біз не істейміз? Мәні бойынша, иә? Үлкені мен кішісін табу керекпіз. Үлкенін табу керекін жаңа көрсеттім.
Тура былай, е? Көшіріп қойса болады. Аразда біріншісі максимумды А деп есептеп алайық. Потом оны бұмен салыстырамыз. Потом оны сыммен салыстырамыз. Минимумды тура осылай. Бір айнымалы анықтап қояйық. Пусть мен деп анықтайық. Бірінші санды минимум деп есептейміз. Егер біздің минимумымыз үлкен болса бұдан, онда минимум бізде бұға тен. Және біздің минимумымыз үлкен болса сыдан, демек минимум бізде сыға тен. Қараңыздар, енді біздің санымыз азайтамыз макс плюс минимумды. Сонда бізде ортадағы сан шығады. Мәні бойынша ортадағы сан шығады. Print ортадағы мәнді шығуымыз керек. Тексеріп көрейік, қараңыздар. 5 болсын, 2 болсын, 7 болсын. Ортадағы мән бізде 5. 12 болсын, 48 болсын, 2 болсын. Ортадағы мән бізде 12. Түсінікті ғой, ә? Қалай тапқанымыз? Максимум тауып алдық, минимум тауып алдық. И потом барлық санның сумасынан жа максимум минимумды айырмасын таба салдық. Так, мына жерде қараңыздар. Әрбір қорапта дейді, яғни бір сыйлыққа беретін қорапта бір қалам, екі сызғыш, төрт дәптер бар. Сондай набор. Егер бізде А сызғыш бар болса, жалпы А сызғыш, яғни А деген бір сан ғой. Б дәптер бар болса, және С қалам бар болса, сыйлыққа арналған қанша қорапты дайындауға болады? Бұл жерде А, Б, С деген айнымалын енгіземіз. Тура мынау сияқты. И осының ішіндегі минимумды табу керек. Неге? Демек, сонша қорап дайындауға болады деген сөз ғой. Мынаны көшіре салайық, минимум табуды. Яғни, қанша сызғыш бар, қанша дәптер бар, қанша қалам бар. Онда былай істейік, қараңыздар. Біріншісі қалам болсын, екіншісі сызғыш болсын. Мынаны просто қалам деп қояйық. Сызғыш болсын. Үшіншісі бізде дәптер болсын. Так, қалам бізде онысы да бір қалам екен. Оның айырмашылығы жоқ. Енді бұны өзгерту керек біз. Бұны не істеу керек? Екке бөлу керек. И бізде сыны төртке бөлу керек біз. Төрт дәптер бар. И осының ішінде минимум табу керек енді. Яғни А бізде онсыз да аға тен. Түсінікті ма есеп?
На самом деле, бөлме табуға да болады негізше, қараңыздар. Просто мына есептің өзі уже қанағаттандырады. Мысалы, ішінен минимум тауып алсақ, допустим, бізде бір ғана қалам бар болса, значит, бірақ сыйлық дайындауға болады. Екі сызғыш, бір қалам, төрт дәптер болса, значит, тоже бір сыйлық дайындауға болады деген сөз. Кинагай мында шекарасын қою керек сияқты. Иә, жаңағы бөлу керек. Штаттар болып қалса. Бұл істеу керек. Мысалы, 10 дәптер болатын болса, значит, екі ақ не жасауға болады. Екі ақ подарок жасауға болады, екі қорап дайындауға болады. Иә, осылай істейміз. И осының ішінде минимум табамыз. Мысалы, 10 дәптер, 2 сызғыш, 1 қалам болатын болса, тек бір ғана жасай аламыз. Түсінікті ғой, иә? Келесі есеп көшейік онда. Так, тағы да үш мәнді енгіз дейді. Нақты сандар берілген, x, y, z деген. Y және z. Және барлығы бізде float. Float. И мынада float. Так, Y и Z. Ну, үшбұрыштың теоремасы бар. Егер кез келген екі қабырғасының суммасы, екі қабырғасының суммасы үшіншісінен үлкен болса, демек үшбұрыш құрастыруға болады деген сөз. Так, бізде обычный қай класта? 7-ші класта өтеді деп қой? Е-е. Құрастыруға болады. Так, болады. Қалған жағдайдың барлығында біз құрастырмаймыз. Алма микрофон қосып. Алмаймыз. Мынау просто теорема. Кез келген үшбұрыштың екі қабырғасының суммасы үшіншісінен үлкен болса, үшбұрыш құрастыруға болады деген. Басқа ешнәрсе жоқ. Түсінікті ғой, келесі есеп көшейік онда. Так, бұл да вроде жеңіл. Қараңыздар, екі айнымалы енгіземіз. M және N деген екі айнымалы енгіземіз. M және N.
Егер бізде M N-ға бөлінетін болса дейді. Оны просто хабарлама шығарамыз. Яғни M бізде N-ға бөлінеді деген сообщение шығару керек. Қараңыздар, F формат деген нәрсені жаңа көрсеттім ғой. Соны пайдаланайық. M N-ға бөлінеді. N-ға бөлінеді деген сообщение шығарайық. No, F формат деп аталады. Қараңыз, F string немесе. Негізі бұл бұлай жазылу керек. Негізі бұлай жазылу керек, қараңыздар. M и N деп жазылу керек. Бірақ кейінгі версияларда бұны қысқартып F string деген нәрсені шығарған, яғни string-тің алдына F деген белгіні қоямыз да. Мына жерге просто айнымалының атын жаза береміз. M N дегеніміз айнымал ғой, айнымалының атын жаза береміз. И біздің мынау string-ті не істейді? Экранға шығармасы бұрын форматтап алады. Форматтау деген сөз M-нің орнына мәнді қояды. N-нің орнына мәнді қояды. Yep. Print бөлінбейді деп сөйлеп шығарайық. Бөлінбейді. Қараңыздар, мысалы 12 мен 4 теңізейік. 12 4-ге бөлінеді. Ге бөлінеді. Тағы бір, біз 15-ті мысалы 4-ке енгізейік. Бөлінбейді. Түсінікті ғой, кез келген үш таңбалы бүтін санды енгізіп, оның палиндром екенін анықтаңыздар. Палиндром деген сөз, оң жағынан сол жағына оқыған кезде бірдей сандар. 121 мысалы. 111 мысалы. 220, 212 мысалы. Палиндром екенін анықтау үшін, бізде тембол үш таңбалы деп, уже шектеп тұр есепте. Демек, соңғы цифрді алуымыз керек, и бірінші цифрді алып, бір-бірімен салыстырамыз. Яғни бір айнымалы енгіземіз. Айнымалының соңғы цифрін алу үшін қандай еді? Оңға бөлетіміз, е? Е, соңғы цифры. Давайте С деп белгілей салайын. И бірінші цифрді алу үшін бізде үштен болсам ғой. Демек, 100-ге бөле саламыз. Естеріңізде ма? Мысалы, үштен болсаң, 100-ге бөлсек, 1 шықты. Ал 25-ті 10-ға бөлсек, 5 шықты. Демек, біз не істейміз? S пен B-ны салыстырамыз. Егер S-тен B-ға тен болса, демек ол не? Палиндром. Не палиндром? Болмаса, палиндром емес, е? Емес. Мысалы, 121 дедік па? Палиндром екен. 125 палиндром емес. Түсінікті ғой, бірінші цифрмен соңғы цифрді алдық та. Тексердік. Бұл жерде просто бізде үш таңбалы сан деген нәрсе, үш таңбалы бүтін сан деген нәрсе көмектесіп тұр. Егер бізде цифрдың саны белгісіз болса, онда циклды пайдаланатын едік. Соңғы цифрды и қанша цифры бар екенін анықтап, сосын бірге шығатын едік. Так, шахмат тақтасын. Так. Я, қараңыздар, бұл жерде екеуі бір түске жата ма, жатпайды анықтай деп тұр. KL деген бірінші фигураның координатасы, MN деген екінші фигураның координатасы. Негізі бұлай сызып көрсеңіздер болады, шахмат тақтасын алып. Бірақ мынандай бір условие бар да. Екеуі жұп немесе тақпа, соны анықтайтын. Яғни просто координатасын қосасыздар.
Екеу тең ба? Просто тексеріп көре салу керек бір жерден. Давайте бір шахмат тақтасын алып қойшы. Так, мысалы, мынаның координатасы 1, 2, 3. 3-те 1 қоя. Так, 4 суммасы. Мысалы, аналас лайк. 4-те 1, 2, 3, 4, 8. То есть, 2 жұп екен. Мысалы, мынаны алып көрейік. 2-де 1, 2, 3, 4, 5, 5, 2, 7 болып тұр. И мына жерді алып көрейік. 1, 2, 3, және 4, 7. Так, 7-де 7 болып тұр екен. Так, мынаны алып көресі лайк. 6-да 1, 2, 3, 4, 5, 6-да 5, 11. То есть тақ. Яғни, или жоп, или тақ екен. Көріп тұрсыңдар, қара фигуралар көбінесе жұп болып тұр, 6-да 10 болып тұр. 6 және 4 10. Мынау 1 2 и 8 10 болып тұр. Яғни или екі фигураның координатасы, суммасы жұп болса, екеуі де жұп болса, онда қара түс болып тұр. А егер тақ болса, значит, ақ түсті болып тұр. Яғни, мына шарт бізде жеткілікті. К, Л, М, Н. Яғни бірінші К мен Л бірінші фигураның координатасы. М мен Н бізде екінші фигураның координатасы. Түсінікті ғой. Егер мынаның нәтижесі не жұп, не тақ болуы мүмкін. То есть екеуі де жұп болса, онда бір түсті, немесе екеуі де тақ болса, значит екеуі де бір түсті. А егер біреу жоқ, біреу тақ болса, значит, екеуі екі түрлі түсті. Яғни бір түсте. Else. Я бір түсте емес. Әр түрлі түсте. Яғни бір түсте емес. Мысалы ретінде давайте на фигурамен мынаны көресі лайк. Бізде мынаның координатасы 1 және 1. То есть былай енгізіп көрейік қазір. Бірде бірді енгізейік. Так, екінші фигураға мысалы мынаны аласыз лайк. Бұл 8-де 1, 2, 3, 4. 4-те 8. 4-те 8. Мысалы, екеуі бір түсті екен. Тексеріп көреміз. 1-де 1. 2-сі 4-те 8. Бір түсті деп шықты. Түсінікті ғой есеп. Түсініксіз аға есеп.
Түсінсіз дейсің ба? Так, қараңыздар мына. Жаңа түсінсіз деп жатыр ғой. Бізде K, L, M, N деген төрт айнымалы енгіздік. K мен L бірінші фигураның координатасы. K мен L. Мысалы, мына бір фигураны алып қарайық. Бұл, значит, 1 және 1 деген сөз. Яғни X бойынша 1, Y бойынша 1. Мынау Y да, мына баған бойынша. А мынау горизонталь бойынша, вертикаль бойынша. Мысалы, мына бір фигураның координатасын алып қарайық. 5-те қанша болады? 5. 5-те 5 мысалы. Енді қарап тұрсақ, мынандай бір закономерность алдық біз. Мысалы, допустим, K мен L бір фигураның координатасы, ол екеуін қосайықшы. Мысалы, мынаны алып қарайық. Бізде қанша? 5-те 1 ғой. Екеуін қосайық. 6 бола ма? И мына бір кез келген фигураны алыңыздар. Мына бір фигураны алып қарайық. Қанша болады? 4-те 4. 8. То есть мынау 6 болып тұр, мынау 8 болып тұр. Қандай закономерность көріп тұрсыздар? Екеуі де жұпсан ғой. Мысалы, ақтарды қарап көрейік. Мына бір ақты қарайық мына. Координатасы 4 және 3 болып тұр. Екеуін қоссақ 7 болып тұр. Басқа бір ақты көрейік. Мысалы, мынаны көре салайық мына. 7-де қанша болып тұр? 2, 3, 4, 5, 6 болып тұр. 13 болып тұр. Яғни біреу 7, біреу 13 болып тұр. Қандай закономерность көріп тұрсыздар? Екеуі де тақ болып тұр. Демек, осылай тексеріп көрсеңіздер болады каждый фигураны. Кез келген фигураны. Мысалы, мынаны көрейік мысалы. Қанша? 4 болып тұр. И мынау 7 болып тұр. 11 болып тұр. Кез келген бір ақ фигураны алып қараңыздар. Мысалы, мынау 5-те 4 болып тұр, 9 болып тұр. Бұл да тақ болып тұр. Демек, мынандай бір ойға келуге болады да, егер фигураның координаттарын қосатын болсақ, мысалы K мен L-ді қоссақ, M мен N-ді қоссақ, және екеуі де бізде жұп болса, значит, или екеуі де жұп болса, немесе екеуі де тақ болатын болса, значит, екеуі бір түстегі тақтада тұр деген сөз, яшықта тұр деген сөз. А егер біреуі жұп, біреуі тақ болып қалатын болса, значит, екі түрлі түсті яшықта тұр деген сөз. Келісесіз тұр ғой? Мына жерде просто соны жасадық мына қараңыздар. Екеуін қостық. Бірінші фигураның координаттары. Екінші фигураның координаттары. Екіге бөлу арқылы или жұп, или тақ екенін анықтап жатырмыз. То есть екеуі де жұп болатын болса, то есть екеуі де нөлге бөлінеді, то есть екіге бөлінетін болса, екеуі де жұп болатын болса, немесе екеуі де тақ болып қалатын болса, демек екеуі бір түсте деген сөз. Қалған жағдайдың барлығында бір түсте емес деген сообщение шығарады. Түсіндіңіздер ма? Так. Түсінікті болса, онда жүре берейік, иә? Түсініксіз болса, сұраңыздар. Так, қысылмай сұрай беріңіздер. Так, нүктенің x, y координатасы берілген. Тік төрт бұрышты Декарт координатасы жазықтығында нүктенің орналасуын сипаттаңыз. Қараңыздар. Бізде қандай Декарт координатасы? Координатасы. Декарт координаталар жүйесі.
4 жазықтыққа бөлетінеді ғой, 1, 2, 3, 4. Демек, біз қазір 2 нүкте береміз, x, y деген. Так, мен интернет қатып қалған секілді. Сол біздің x, y нүктесі осы Декарт координатасында қай жерде тұрғанын анықтауымыз керек, қай жазықта тұр. Яғни бірінші, екінші, үшінші, төртінші, қай шеректе жатыр. Давайте x, y теңіземіз. X теңізек. F көбе, float көбе еңізе берсеңіздер де болады. Енді бізде бірнеше шарт қойуымыз керек. Егер бізде екеуде x та нөлден үлкен болса, y та нөлден үлкен болатын болса, онда не деген сөз? Бірінші жазықта, я? Elif x 0-ден кіші болса, ал y 0-ден үлкен болса, демек екінші жазықта. Екінші жазықта x 0-ден кіші, бірақ y 0-ден үлкен. Мынау координат осыны қарастырып атқан жоқпыз қазір. Elif x та 0-ден кіші болса, және y та 0-ден кіші болатын болса, онда print 3-ші жазықта. Else деген болады, немесе тағы да elif деп қолдануға болады. Elif x 0-ден үлкен, бірақ y 0-ден кіші болса, бізде 4-ші жазықта. Осыске жататынын қарастырып атқан жоқпыз. Ол кезде тағы да шарт көбейіп кетеді. Тексеріп көре салайық. Мысалы, 5-те 4 болса, бірінші жазықта. Минус 5-те 4 болса, екінші жазықта. Минус 5-те минус 3 болса, минус 5-те минус 3 болса, үшінші жазықта. 5-те минус 5 болса, 4-ші жазықта. Ну, есе осындай. Так, 32-ші тапсырманы көрейік. Бұл да тура осылай шығарылатын есеп негізі. Қараңыздар. Бізде уже шектеулер белгілі. X пен Y теңіземіз. Нүктенің координатасын енгіземіз. X, Y те нүктенің координатасы. Шарт қоямыз, қараңыздар. Егер X бізде 0-ден үлкен және 3-ден кіші болса, X бізде 0-ден үлкен, 3-ден кіші болса, X бізде 0-ден үлкен болса және 3-ден кіші болса, and y-ымыз бізден 0-ден үлкен және 3-ден кіші болса, ал y бізден 0-ден үлкен және 3-ден кіші болса, мына жерге тең деуге де болады, егер біз ана үстіне жатады деп есептейтін болсақ.
Ну, давайте тен емес деп көрейік. Және мынау теңдеу бізде y-тен x деген теңдеу. Себебі 3-те 3 болып тұр. Яғни y-тен x деген функция. Және біздің y-іміз үлкен болса x-тен немесе тең болса, егер мынаның үстіне жатады деп санайтын болсақ. Және y-іміз x-тен үлкен деп есептесек. Егер нарап тең деп қоятын болсақ, мына жерге тең деп қоятын болсақ, демек мынаның үстіне жатуды біз қарастырамыз, иә? Тек мына боялған деп тұр ғой. Демек мынаға керегіміз. Онда жатады. Айтпесе жатпайды. Мысалы, 2-де 2 жатады ғой, жатады. А 2-де 4 жатпайды. Тексеріп көрейік. 2-де x 2 болса, y 2 болса, бізде 2-де 2 жату керек, не жатпайды тұр. А, 2-де 2 мынаның үстіне түсіп қалады екен ғой. Мынау теңдеудің үстіне түсіп қалады екен. Егер былай істесек, қазір жатады деп шығады. Жатады. Яғни мынау сызықтың үстінде жатқандарды біз жатпайды деп есептеп жатырмыз. Мысалы, 2-де 6 деп көрейік. Қазір алып тастайық. Өзі жатады деп шығады. Қазір мен 2-де 6 десем қате шығады, себебі мен мынаны float емес. Екіде 2-де 6 деп көрейік. Жатады дейді, себебі x 2 болады, 2-де 6 чөт жоғары болып тұрады да, и жатады деп санайды. Ну, мынау түсінікті ғой шарты, иә? Бұл жерде сәл қиындау болған мынау шығар мына. Так, келесі есепті көрейік. Тура сондай есеп бұл да. Нүктенің координатасын енгіземіз. X, Y. Мынаның да копиясын ала салайын. Бұл жерде қараңыздар. Бұл жерде шеңбердің теңдеуі қажет болады. Шеңбердің теңдеуі деген нәрсе бар. X квадрат плюс Y квадрат тен R квадрат деген нәрсе бар. Иә, мынау аналитикалық геометриядан өткен болатын шығарсыздар. X квадрат, Y квадрат, R квадрат деген. Бұл шеңбердің теңдеуі. Мына жерде жансыз теңдеу қандай еді? Y тен X деген. Мына түзудің теңдеуі Y тен X болып тұр. Мына жерде соны қолдандық біз. Y бізден не болып тұр? Сәл жоғарырақ болып тұр. Так, мына жерде енді шеңбердің теңдеуін пайдаланамыз. Және мынау квадратты мына шектеулер тұр, минус 2-ден 2, 2-ден минус 2 деген, соны пайдаланамыз. Қараңыздар, қандай шектеу болып тұр? X бізде қаншадан қаншадан үлкен болу керек? Минус 2-ден үлкен, және 2-ден кіші. Минус 2-ден үлкен, 2-ден кіші. Ал Y қандай болып тұр? Минус 2-ден үлкен, плюс 2-ден кіші. Минус 2-ден үлкен, плюс 2-ден кіші. Притом мынау сызықтың өзіне жатпайды деп санап жатырмыз.
Ал шемберин тенде окандай да? X квадрат, Y квадрат. X-тын квадраты плюс Y-тын квадраты. Радиустан үлкен деп атамыз. Радиустан үлкен. Тең емес үлкен. Себебі біз сыртына жатады деп атамыз ол. Сыртындағылар. Яғни осындай теңдеу құрдық қараңыздар. Минус 2 мен. Яғни осы шарттардың бәрін қанағаттандыратын болса, онда мынау боялған аймаққа жатады. Мысалы қараңыздар. Мысалы минус, то есть 1 де 8 бен, мына жерде 1 де 8 ала салайық. Жатады ғой, иә? Тексеріп көрейік қараңыздар. 1 де 8 деп алсақ, x-ке, y-ге 1 де 8 деп алсақ, жатады. Жатады. Ал егер қазір мысалы 1 де 8 деп алайық та, мына жерге, допустим, 0,5 деп алып көрейік. Жата ма екен? 1 де 8 Y бізде 0,5. Ой, жатады екен. Давай 0,2 деп көрейік. 1 де 8, 0,2. Давай оны сәл былай төменсейік. 1,5 қылайықшы. 1,5, 0,2. Неге жатпау керек, қазір көреміз. 1,5 квадраты. А, мен радиус теңіз бетір екен ғой. Радиус бізде қанша? 2-ге тең. Так, 2-ге тең, демек 4. Менде анау R дегенді ана жақта R деп аңтан еп естеріңізде ма? Жоғары жақта сол R-ді алып тұр ғой ана жерде. Мына 1,5-да 0,2-ні көрейік. Жатпау керек бұл. Иә, жатпайды мына. Түсінікті ғой, иә? Мына шарт. Сіздерге ең қиындық туғызған қай есеп болды? Асан, Данияр. Қай есеп қиын болды? Осынау графикамен шығатын есептер шығармады соңғы. Просто бұл жерде қараңыздар, бірнеше шарт қою керек қой мына жерде. Единственное, сізде білмеуі мүмкінсіздер, шеңберін теңдеуін ойламаған болуы мүмкінсіздер. И мына жерде түзудің теңдеуін ойламаған болуы мүмкінсіздер. Енді мынандай қараңыздар, келесі бізде пятница ма жолығатын жұма күні мен цикл деген тақырыпты өтемін де. Сол циклды өтемін, соған қатысты есепте беремін. Мен бүгін әдеге бермедім. Себебі төрт тақырыпқа мен барынша үлкен назар аударып отырмын. Сол if тармақталған алгоритм, цикл және массив. Сол үшін енді сіздер бұл тақырыпты қайтадан қайталаңыздар. Мынау шығарылған есептерді қайтадан талқылаңыздар. Мен мынау записті қалдырамын. Қайтадан қарап шығыңыздар. Иә, асықпай жасаңыздар. Пятница күні мен сіздерге уже циклға қатысты тақырыпты өтемін және соған қатысты есептер беремін. Егер жалпы тақырыптарын қатысты сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Бұл жердегі маңызды нәрсе шартты құрастыра алу керексіздер. Егер шартты құрастыра алсаңыздар, онда барлығы жақсы. Себебі келесі тақырып бізде цикл болады. Циклда да осы бізде шарт керек болады. Жақсы онда, Асан, Данияр. Онда біз
сабағымыз аяқтайық. Сіздер мына жерде бүгінгі жазылған видеоларды қайтадан тексеріңіздер, қайтадан қарап шығыңыздар сабақта. Шығарған есептерді қайтадан тексеріп шығыңыздар. Өздеріңіздің шығарған кодыңызбен салыстырыңыздар. Я міндетті түрде өздеріңіз шығарып көріңіздер де, менің кодыммен салыстырыңыздар. Сұрақтар туындап жатса, жазсаңыздар болады Telegram-ға. Түсінікті ғой? Түсінікті ғой, рахмет. Жақсы онда, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Давайте.